Бала тәрбиесінің маңыздылығы отбасынан басталады деп жатамыз. Ал оның жаман ортадан аулақ болуы білім алған, ортасы мен тәлім алған жеріне байланысты. Балабақшадан алған тәрбие баланың жақсы ортада өсуіне себепші болады. Бүлдіршін санасының кішкентайынан жақсы бағытта қалыптасуы осындай орталықтарда қалыптасады. Ал қаламыздағы балабақшалардың барлығы дерлік жоғарғы дәрежеде бала тәрбиелеуде. Солардың бірі де бірегей 30 жылдан астам тарихы бар Әлия балабақшасы. Бүгінде бұл балабақшада 250-ден астам бала тәрбиеленуде. Осынша жылдық тарихы қалыптасқан бұл орталықтың тынысымен біз де таныстық. 3 топпен басталып қаржыландырылды. Келесі жылына 5 топ, 7 топ. Бүгінгі таңда балабақша 10 топпен жұмыс істейді. 250 баласы бар. 30 педагогымыз бар. Барлық педагогтарымыз білікті, білімді. Барлық педагогтарымыздың мектепке дейінгі білім саласының ұстаздары, біліктілік курсыны, білімін жетілдіру курстарынан барлығы түгелдей өткен. 80% балабақшамыздың педагогтары бірінші санатты педагогтар, жас мамандарымыз да бар. Сосын балабақшаның жаңағы тәрбиелеу үдерісін жаңарту мақсатында кейінгі жылдары бізге берілген мынау бейнелеу өнері мұғалімдері, хореографтар, саз жетекші мұғалімдері, дене шынықтыру инструкторлары, үш тілді жаңағы бағдарламаны ендіру мақсатында ағылшын тілі мұғалімдеріміз бар, орыс тілі мұғалімдеріміз бар. Жалпы бүгінгі таңдағы балабақшаның жетістігі, енді бұл балабақшаның 30 жылдан астам тарихы бар. Бүгінгі таңдағы жетістігі, енді басқа балабақшалардан қарағанда орасан зор деп айтуымызға болады. Жылма жыл бұл балабақша облыс көлемінде ұйымдастырылып жатқан, республика көлемінде ұйымдастырылып жатқан мектепке дейінгі мекемелер арасындағы іс-шаралардың, байқаулардың тек қана бас жүлдесін алып келе жатқан жағдай бар. Ең соңғы бас жүлдеміз облыстық мектепке дейінгі мекемелер арасында таңдаулы балабақшадан гран-приді жеңіп алған. Балабақшада бүлдіршіндер үш тілде тәлім алуда. Одан өзге талантты балаларға жақсы жағдайлар жасалған. Халқымыздың ғасырлар бойы балаларға тәрбие беретін, ертегі жырларды көптеп айтып, көріністер қою арқылы оларға көп көңіл бөлеміз. Бұл балалардың ой-санасының қалыптасуына үлкен көмек көрсетеді. Тіпті біздің бүлдіршіндеріміз өздері қойылымдар жасап, түрлі жетістіктерден көрініп жүр, дейді мекеме басшысы. Ұлтшылдыққа патриотизмге тәрбиелеу мақсатында былтырғы жылы республика көлемінде барлық республика деңгейіндегі балабақшалардың арасында үлкен бір жаңағы ертегіні сахналау, то есть драматизациялау байқауы өтті. Ол байқауға да біз шығармамызды жібердік. Мынау Түркістан деген қала, бұл тарихы кең қала. Сол тарихы кең қалада тұрғаннан кейін біздің мынау мемлекеттік жалпыға міндетті стандартқа сәйкес 3-4 жас, 4-5 жасқа арналған бағдарламалық ертегілерден көрі ақсақ құлан ертегісін, тарихи жағдайы бар ертегіні сахналық қойылым жасап, жаңағы білім министрлігіне дискісін жібердік. Соны бір жарым айдан кейін бізге осындай хабар келді білім министрлігінен. Түркістан қаласында Әлия балабақшасы, сіздер бас жүлдеге еленіп отырсыздар деп. Жаңағы сөйлесу барысында енді алдымызда Астана қаласы бар, Алматы қаласы бар, онда да білікті ұстаздар бар. Не қандай ерекшелігімен менің балабақшамның номері бас жүлдеге еленді деген сұрақ туындады менде. Ол сұрақты қойдым да. Сондағы біздің бір ерекшелігіміз мынау Алматы қаласындағы балабақшалардан Астана қаласындағы балабақшалардағы жаңағы сахналық қойылымның авторлары ұстаздар болған екен. Біз ол автордың орнына да сол бүлдіршіннің өзін алдық. Бүлдіршініміз автор болды, бүлдіршіндер өздері ойнады. Біздің көрсеткіштегі сәл ерекшелігіміз сол жер екен. Сол тараптан үлкен бас жүлдені иеленіп, мынау Түркістан қаламыз, Түркістан облысы болып отқанда білім саласындағы бір мерейін көтерген бір жақсылығымыз болды, сүйінші хабарымыз осындай болды. Ары қарай қараймыз, тағы да бұл жерде нелер орналасты? Аттарымыз, тағы да? Қойларымыз, тағы да? Атты. Мына бала не істеп жатыр? Атты жуып жатыр. Атты жуып жатыр ма? Не істеп жатыр? Тазалап жатыр ма? Ал мақұл, Жібектің айтқаны болсын. Оның жалын сүртіп тазалап қойып жатыр екен. Тамаша, ары қарай кеттік. Мына жерде не орналасты? Әжем. Әжеміз. Әжеміз баста не киген екен? Орамал. Орамал. Тағы да кім біледі? Әжелер не киеді? Орамал. Орамал тағады. Тағы да не істейді? Көйлек киеді міндетті түрде. Тағы да мынаны білмейсіңдер ма? Оны
Кимешек деп атаймыз. Кимешек. Кимешек. Орталықта басқа балабақшалардан ерекшелендіріп жүретін екі өнерлі топ бар. Олар Жетіген мен Досмұқасан топтары. Түрлі байқаулардың жеңімпаздары атанып, қалалық облыстық байқауларда жетістіктерге жетіп, мекеменің атын шығарып жүр. Сонымен қатар бұл орталықта балалар таңғы, түскі, кешкі үш мезгіл ыстық тамақпен қамтылады. Жатын жерлері де барлық талаптарға сай. Одан өзге балалармен жұмыс жасайтын психологиялық кабинетте бала санасының дұрыс қалыптасуына үлкен жұмыстар атқаруда. Сондай-ақ салауатты өмір салтын қалыптастыра отырып, балаларға түрлі спорттық ойындар ойнатылады. Ал бүлдіршіндердің өздері қалаған спорт түрлерімен машықтануларына үлкен мүмкіндіктер жасалған. Балабақшада 10 топ бар. Әр топта 25 баладан тәрбиеленуде. Бала қабылдау жүйесі де электронды форматқа ауысқан. Бүлдіршіндер 2 жастан бастап қабылдана алады. Ересектер тобында жүргізілетін сабақтар да келешекте баланың мектеп бағдарламасына алып кетуіне үлкен көмек көрсетіледі.